Қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге Тему сайтына және Pinduoduo сайтына обзор жасайтын боламын. Ең алдымен Тему сайты жайлы айта кетсем, Тему сайты бұл бізде Қытайда жасалған сайт. Қытайда жасалған ең алғашқы орыс тілінде шығарылған сайт болып келеді. Бағалар сонымен қатар теңгемен көрсетіліп тұрады. Бұл жерде мысалға мен осы қандай да бір затты алатын болсам, мысалға осы футболканы алатын болсам, 2843 теңгенің ішіне жеткізу қызметімен бірге жазылып қояды бағалары. Осы футболканы мен үйге дейін өзімнің Қазақстандағы 2843 теңгемен алдыра аламын. Мына жерде размерін таңдап ала аласыз. Бағалары түсінікті. Іздейтін болсаңыз да суретпен іздейсіз немесе жазып іздесеңіз болады. Мысалға мен осы затты чехол iPhone 15 Pro деп іздедім. 862 теңге деп тұр. Осы бағамен үйге дейін аламын, 862 теңгемен. Көрдіңіздер ме, қандай жақсы бағалар. Ал Pinduoduo сайты жайлы айтсақ, Pinduoduo сайты бізде Қытай тілінде көрсетілген. Және де мысалға мен осы киімді алатын болсам, бұл маған 69.9 юанмен келеді. Бұл алатын кезде юанды теңгеге айналдыратын боламын. Сонымен қатар бұл киімнің қалай жасалғанын, қандай маталардан жасалғанын білу үшін мен переводчикке салуым керек болады. Сонымен қатар бұның келген кезде, Қазақстанға келгенде каргома 5-қа бөлек ақша төлеймін. Сондықтан қазіргі таңдағы ең қолайлы сайт осы Тему сайты болып тұр. Заказ берсеңіздер болады көптеген заттарға. Міне достар, осындай сайт, Тему сайты. Осындай көптеген пайдалы ақпараттарды жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сонымен қатар түсінбеген жерлеріңіз болса, немесе қосымша сұрақтарыңыз болса, комментарийға жаза кетіңіздер.